Уф, ё-моё, ішім пысып кетті ғой. Мә, далаға шықпасам, үйде отыра беріп, мә, жалығып кеттім. А, айтқандай, біз 890 подписчик болыппыз ғой. Мә, рахмет, рахмет, достар. Так, не істесем болады екен? Ойлаймын, мына жақта егіз үйлер, ана жақта не болып жатыр? Фестиваль болып жатыр ғой деймін. Мә, ішім пысып кетті. Давайте мына жақта машина алып алайыншы. Ё-моё. Так, қандай машина алсам болады екен? Давай мынаны ала салайын. Так, ей, мынаны мен айдай аламын ба? Ё-моё, қалай қалай мынау? Жарайды, айдай берейін. Давай, кеттік. Ей, мынаны басқару қиын ғой. Ай, ё-моё, басқара алмай жатырмын. Ей, ой, а, ё-моё, не болып кетті? Ойбай, басым, ай, ауырып жатыр ғой басым. А, ойбай, ауырып кетті басым. Ё-моё, мына машинамен жүрмеймін, ыңғайсыз ғой мына машинамен жүрген. Так, не істесем болады екен? Мә, енді жаяу жүремін ба? Так, тоқтай тұр, мен басқа, давай оданша өзіме велосипед ала салайыншы, велосипедпен жүрген нормально. Кеттік, астыға барайық. Астыға барған кезде бірдеңе табармын. Ё-моё, ана болмайды. Так, айтпақшы, алдындағы маньяк че-то ше, әлі мені аңдып жүрген сияқты. Так, мына жақта бір фестиваль болып жатқан сияқты ғой, барып көрейін мен қазір. Не ойла, адам жоқ көшелерде. Осы көршілермен танысу керек еді маған. Так, мына жақта адамдар жоқ та. Неге адамдар жоқ мына жақтарда? Опа, ана шекара ау деймін да, ары қаратай өтетін. Так, барып көрейік осы жаққа қаратай. Ё-моё, мен че-то кішкене қорқып тұрмын. Еще бұл жақта үйлер де жоқ қой. Ё-моё. Так, мә, мына жақта ешкім жоқ қой. Ана жақта мен бірдеңе көріп тұрмын. Давайте, кеттік, барып көрейік соған. Так, соған барып көремін. Мәссаған, мынау кеме ма? Ё-моё, мына кемеге барамын деп ойлаппын мен. Давай, кетіп барайықшы тезірек. О, жақсы болды ғой, как раз денем сасып жатыр еді. Шомылуға болатын шығар бұның ішінде. Ё-моё, қалай мінеді екен мынаған? Ей, қалай мінемін мен мынаған, достар? Маған айтып кетіңіздер. Так, қалай мінсем болады? Е, мен суға батып кете алмаймын ба? А, мен батып кеттім. Ойбай, басым ай. О, міндім, міндім, міндім. Кеттік енді. Андай басқаратын жер қайда бұның? Тоқта, бұның басқаратын жері, а, мына жақта екен ғой. Так, кеттік онда. Не істеп көрейік? Так, мін. Опа, е, мынаның басқаратын жері че-то көрінбейді ғой. А, мына жақта екен ғой. Ой, мен байқамай жүрмін ғой. Давай, отыр. Так, енді айдаймыз ба? Так, қалай істейді мынаны? Так, е, мен жүре алмай жатырмын ғой. А, ё-моё, не болып кетті? А, ё-моё, мені қуып жатыр барлығы. Все, болды. Ой, ей, қума, қума. Так, өзіме былай жақындатып алайын. А че, неғып кеме жүрмейді? Ё-моё, кеме жүрмей ма, не? Блин, обидно, кеме жүргізе алмайтын болдық па, не? А че, бұның ішіндегі адамдар қайда? Неғып жұмыс істемей жатыр? Так, онда мына жақтан секіре салайық. Үйге қайтайын онда мен. Онда жақсы, онда үйге қайтуым керек. Жақсы, онда бұл жақтан кеттім онда мен. Ё-моё, кеме жүргізе алмаған мені жаман болды. Қабай, иә, онда осы жаққа қаратай бара берейін. Давайте, достар, менің арнама тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Бұйырса, 1000 подписчикке жетеміз. Ё-моё. Так, енді не істесем болады? Мына жақта адам жоқ қой. Ё-моё. Так, мына жаққа барсам ше? Так, мына жақта да адам жоқ, вообще адам жоқ. Мен вообще адам көріп тұрған жоқпын мына жақтан. Давай, мына жаққа барып көрейік онда, мына жақта не бар екен? Так, мына жақта адам бар ма екен? Мына жақта да адам жоқ. О, мына жақта вертолет бар екен. Давай, вертолетке мініп көрейік. Мына жерден қарау керек. Опа, мына мініп кете саласың ғой. Так, кеттік, мінейік. Ал, о, вертолетке мінуге болады. А, жоқ, вертолетке міне алмайды екенмін. Ё-моё, а, бля. Так, неге бір адам жоқ мына жақта? Так, тоқтай тұр, міне жүр екен ғой адамдар. Ей, қалайсыңдар? Не, манекен ұқсап тұр. Анау қайда кетіп бара жатыр? Ей. Адам аз екен мына жақта деймін. Барлығы көшіп кеткен ба? Жақсы, онда мен самокатыма мініп алайын, үйіме барайын онда мен. Үйім осы жақта. О, міне, бір адам кетіп бара жатыр әне. Туф, молодец, велосипедпен кетіп бара жатыр. Мен болсам самокатпен кетіп бара жатырмын ғой қазір. Так, үйіме келдім. Үйіме кірейін онда қазір. Эх, жақсы, онда мен үйге барып ұйықтайын, шаршадым. Есігін құлыптап қояйын. Алдындағы маньяктан қорқып қалдым мен до того. Ал, ұйықтай қал. Ал, жақсы, онда осымен видеомыз аяқталды. Сау болыңыздар.